Сәлем достар, сіздермен болған Жылзетока World арнасы. Достар, бұл бізде новый серия, тақырыбы кедей отбасы бірінші бөлім. Бұл сериалды маған бір қыз идея тастап кеткен. Мен қазір сол сериалды түсіріп жатырмын. Сіздерге осы сериал ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчикті кетіңіздер. Ал ендеше бастаймыз. Кеттік. Сәуле, менің қызым қайда? Әлде ол тамақ ішпей ме? Жоқ қой, шақырсайшы бар. Қазір шақырамын. Ружан, кел, тамақ дайын болды. Қазір барамын. Тағы да жұмыртқа істеп қойған шығар. Ладно, барып көрейінші енді. Кеттім. Не болды? Бақырып. Мен жұмыртқа жемеймін. Тағы да жұмыртқа дайындағансыз ба? Маған басқа тамақ дайындап беріңіз тезірек. Болсайшы, Сәуле, басқа тамақ дайындап берші, бар шығар, азық-түлік. Қайдағы азық-түлік жоқ, тек қана жұмыртқа, нан болды, уже таусылып қалды азық-түлік. Алып келу керек еді. Неге осы? Мен тамақ ішпеймін, өздеріңіз іше беріңіздер, ас болсын, кеттім. Мұнда қазір барып азық-түлігі әкеп берейін, қызыма бір жақсы көретін тамағын істеп берші. Жарайды онда. Тамағымды ішіп алайын. Кеттім ендеше. Коробкада осындай ақша жиналыпты. Ладно, осыған продукты аламын енді. Жететін шығар, мынандайға қоя салайын. Ендеше кеттім. Менің жыныма тиді ғой, жұмыртқа дайындай береді. Өздері ақша таппай ма? Мені асыра алмайыншы, кетіп қаламау демеше. Жұмыртқа дей береді. Уже шаршадым жұмыртқадан. Үнем жұмыртқа жей береміз. Және де ол денсаулыққа зиян. Неге соны түсінбейді? Жұмыртқа ұнамайды маған. Ғой. Адам нервына тиіп. Ол қызда жей бермей ме? Бірнәрсе кете ма? Енді бізді түсінсе де болады ғой. Ақша да жоқ. Жей берсе де болады ғой. Далада өмір сүріп жатқан жоқпыз ғой. Осыған да шүкір десек те болады ғой. Немене бәле? Жемесе жемес онда. Әкесі де бір оны еркелетіп, басымызға шығарып алды ғой. Ерке болып кеткенше, надоело уже. Жесе жей бермей ма жұмыртқасын? Өзім ақ жейм керек болса. Адамның нервына тиіп. Бұл кім екен? Есікті ашып көрейінші. Папа, бұл сіз бе? Бұл менмін. Міне азық-түлік әкелдім. Қазір мамаң саған күштілеп тамақ дайындап береді. Және де мынау саған тәтті. Вау, папа, рахмет сізге. Оқасы жоқ, жаным. Ендеше кеттім. Ура, рахмет, папа. Жаным, сол тек қана мені папам ойлайды, ал мамам болса мені ойламайды. Папама көп рахмет. Енді ертең мен сабаққа өзіме тәтті апарамын. Ура, неужели так? Мұнан бәрін қаяқтан алдың? Қымбат қой, барлық ақшаны жараттың ба? Ана жерде коробкада 5-6 мың теңге жиналыпты, соған алдым енді, барлығы сол. Ақша қалмады енді қызымыздан аяймыз ба? Біліп отырмын. Енді мынау көп қой, ашып кетеді дегендей, сондықтан аздан ала береміз ғой. Енді ақшаны қайдан табамыз? Пәтерге де төлеу керек уже, жақындап қалды. Не істедің тағы да? Қойшы болды, өзім төлеймін, мына продуктыны алма. Қазір қызыма дұрыстап тамақ дайындап бер. Осыда бір нервіма тиеді, бұл шықты ғой енді қызын. Не істейік, аяймыз ба деп. Адам нервіна тиіп.